Қазақстанның еуразиялық экономикалық одаққа кіруі Түркия мен арадағы іскерлік байланыстарға кері әсер етпейді. Өйткені алға қойған мақсатымыз 2015 жылы екі елдің тауар айналымын 10 миллиард ақш долларына жеткізу. Бұл туралы арнамызға арнайы сұхбат берген Түркияның кеден және сауда министрі Нуреттин Жаникли мәлімдеді. Тақырыпты осы елдегі меншікті тілшіміз Ержан Жүніс жалғастырады. Нуреттин Жаникли премьер-министр Ахмет Дәуітұлы жасақтаған Түркияның 62-ші үкіметіне қызметке келген су жаңа министр. Ол жаңа лауазымға тағайындалған тұста елдің экспорты өткен жылдың 9 аймен салыстырғанда 5,5%-ға өсіп 118 миллиард ақш долларын құраған болатын. Енді бұл көрсеткішті ұлғайту үшін Нуреттин Мырза Түркияның сырт елдермен сауда айналымын арттыруға, оның ішінде Еуразия экономикалық одақпен әріптестік байланыстарын күшейтуге ниетті екенін жеткізіп отыр. Экономикалық одақ әуелі оған мүше мемлекеттер арасында қызу бәсекелі ортаны қалыптастырады. Оған шыдас беру үшін ұлттық экономика нарықтың заңдылығына бейімделіп серпінді дамуы тиіс. Ал түпкі нәтижеге тұтынушы баға береді. Жалпы Еуразиялық экономикалық одақ сөзсіз тиімді жоба, сондықтан Түркия оған үлкен маңыз беріп отыр. Біз бұл елдермен әріптестік байланыстарды нығайтып, экономикалық ынтымақтастығымызды бекемдеп алуды ойлаймыз. Стамбулдың Беязит ауданы Түркиядағы аяқ киім өндірісінің орталығы. Осы көшеде қаз қатар орналасқан фабрикалардың өнімдері араб және балқан елдеріне, Ресей мен Қазақстанға да экспортталады. Бұл саладағы кәсіпкерлер Қазақстан, Ресей мен Беларусь мемлекеттері құрған экономикалық одақтың әлеуетіне ерекше қызығушылық танытуда. Тіпті арадағы байланыстарды тереңдету үшін Түркияның да кеден одағына кіріп, осы елдермен сауда саттықтың ұлғаюын қолдап отыр. Мен кәсіпкер ретінде Қазақстан, Ресей мен Беларусь мемлекеттерімен теңдей шартта сауда жүргізуді қалаймын. Әлбетте ол үшін кедендік одаққа кіруіміз керек. Бұған қатысты үкіметіміздің ұстанымын білмеймін, бірақ Еуразия үлкен нарық. Бұл нарықтан құр қалмауымыз керек. Экономикалық одаққа мүше елдердің ішінде бізге ең жақыны Қазақстан. Егер қазақ елі біз секілді шетел инвесторлар қолдау білдірсе, біз өндіріс ашуға әзірміз. Түркия Еуропа елдері кеден одағының мүшесі болғандықтан өзге балама ұйымға қабылданбайды. Әйтсе де мемлекеттер одақтан тыс екі жақты экономикалық келісімдер жасап, ортақ жоспар құра алады. Мысалы, кеден және сауда министрі Нуреттин Жаникли Түркия мен Қазақстан 2015 жылы сауда айналымын 10 миллиард ақш долларына жеткізуді көздеп отырғанын айтып, бұл жоспарды іске асыру үшін күш жұмылдыру қажеттігін атап өтті. Ержан Жүніс және Самат Сүлей Түркиядан.